Қайырлы күн, құрметті өнер сүйер көрермен. Домбыра қазақтар, ноғайлар және қалмақтар мәдениетінде бар. Екі шекті көп пернелі музыкалық аспаптардың бірі. Алғаш эпикалық дәстүр шеңберінде жыр, толғау, термелерді сүйемелдеуге қолданылған домбыра кейін аспаптық шығарма, күй жанрының қалыптасуына ықпал еткен. Қазіргі кезде домбыра жеке әнді сүйемелдеуге, күй тартуға, халықтық фольклорлық музыкада, классикалық шығармаларды орындауға қолданылатын мүмкіндігі кең музыкалық аспап болып саналады. Олай болса, Атырау облыстық мәдениет және тілдерді дамыту басқармасымен, Атырау облыстық ғылыми әдістемелік халық шығармашылығымен, мәдени демалыс қызметтерін ұйымдастыру орталығының ұйымдастыруымен өткізілгелі тұрған домбыра жасаушы қолөнершілердің облыстық байқауына баршаларыңызда қош келдіңіздер. Құрметті көрермендер, қадірменді қазылар алқасы, байқауға қатысушы біздің шеберлерімізді сіздердің қошеметтеріңізбен таныстыруға рұқсат етіңіздер. Алғашқы қатысушымыз Тұрлан Бейсенбиев. Қошеметпен ортаға шықсаңыз. Дүйсенбай Сағынов. Рауан Тасқалиев. Және Әсет Бимырзаев. Біздің шеберлерімізге тағы да бір мәрте қошеметтеріңізді көрсетсеңіздер. Бүгінгі байқауымыздың сарапқа салатын құрметті қазылар алқасымен таныс болыңыздар. Мазен Кежебайұлы Шакиев, Атырау облыстық суретшілер одағы ұйымының суретшісі, домбыра шебері. Ізбасауры Темір, Құрманғазы талант медалінің иегері, Сармат этнофольклорлық ансамблінің әртісі, халықаралық республикалық күй байқауларының бас жүлде иегері. Нұрсұлтан Молдағұлұлы Қалиев, халықаралық республикалық ағашты өңдеу, ағашты ою бағыттарын, құрал саймандарын дұрыс пайдалану және қолөнершілердің маркетинг даңғыларын арттыру бойынша жеңімпазы. Нұрсұлтан мырзаға қошеметтеріңіз. Және Айша Болатқызы Махон, облыстық халық шығармашылық орталығы шығармашылық бөлімінің ұлттық шығармашылық және жанр бөлімінің байқауы. Бүгінгі біздің байқауымыздың хатшысы. Құрметті көрермендер, байқауымыздың мақсаты домбыра жасаушы шеберлердің өнерін кейінгі ұрпаққа насихаттау, жас қолөнершілерді танып, кәсіби шеберлігін арттыру, әр шебердің өзіндік үлгіні танытып, қолтаңбасын жоғалтпауына қолдау көрсету, жастардың ұлттық құндылыққа деген қызығушылығын арттыру мақсатында өткізіліп отыр. Байқау екі кезеңнен тұрады. Бірінші кезеңде қатысушыларымыз берілген 5 минут ішінде домбыра жасау үшін қолданылатын материалдарына сипаттама беруі қажет. Ал екінші кезеңде домбыраның жасалу әдісін көрсетеді. Яғни Әділқазының шешімімен үздік деп жасалынатын домбыра аспабы ұйымдастырушылар тарапына жәдігер ретінде қалдырылады. Ендеше барша қатысушы шеберлерімізге үлкен сәттілік тілейміз, абырой тілеп, өздеріңіздің орындарыңызға жайғастырамыз. Тұрлан Бейсенбиев ағамызды ортаға шақырамыз. Тұрлан Бейсенбаев 1950 жылы Түркменстанның Ташауыз облысы Тахыва ауданы Измукшир ауылында дүниеге келген. 1982-86 жылдары Ақтөбе қаласындағы мәдени ағарту училищесін бітіріп, 2003 жылы Атырау қаласына қоныс аударып, облыстық Нұрмұхан Жантурин атындағы Атырау облыстық филармониясында қызмет етіп, 2014 жылы зейнеткерлікке шыққан. Домбыра жасауды 1995 жылдан бастап қолға алған. 4 дүркін Қазақстан Республикасы жыршы жыраулар сайысының жүлдегері, 3 дүркін халықаралық фестивальдардың дипломанты. Ыстық қошеметтеріңіз болсын ағамызға. Алаға, өзіңізге сөз кезегін жолдаймыз. Екінші кезең бойынша, байқаудың шарты бойынша сізге сөз кезегін жолдаймыз. Домбыра туралы сипаттамаңызды, материалдарыңызды және
көрмеде көрсетілген жұмыстарыңызды өзіңіз түсіндіріп өтсеңіз. Рахмет. Жасауда 95 жылы бастадым, қазір видеоның соңында көрсетеді. Бұдан 30 жыл бұрынғы мен домбыра жасап жатқанды. О кезде менің өзі балдарым кішкентай, бүгінгі қатысып отқан осы домбыра жасау цехының бастығы Нұрлыбек Бейсенбаев о кезде 5-ші класс оқитын еді. Оның даусын ғана естісеңіздер, ол көрінбей қалған. Сол кезден бастап жасадым домбыраны. Мен жасадым, жолдасыма келіп Ақтауға келіп сатты домбыраларында келіп тұрып. Содан Атырауға келгеннен кейін де жалғастырдым. Негізі филармонияға жұмысқа кірдім. Осы домбыра деген негізі біздер алғашқы кезде қандай ағаштан болса да жасай бердік. Себебі ол кезде ағаш тапшы білмейтін едік. Соған барып үйрендік қатты ағаштардан жасауды. Біздің мен өзімді айтты ғой, жаңа Түркменстанда туылдым, Қарақалпақстанда өмір сүрдім деп. Содан біздер мына домбыраның жыл өткен сайын шеберлігімізді арттырып, оны балам жалғастырды ізінен. Балдарым барлығы да домбыра жасайды мен. Сосын осы жарысқа бүгін келіп отырғаным, мен баламмен бірге келіп отырмын. Енді бұл домбыра деген мысалға бірінші шанағы қатты ағаштан болу керек. Қандай болса да қатты ағаш болу керек ол. Кәдімгі біздерде жаңағы ясин дейді, дуб дейді, болмаса жаңағы орыс ағаш деп айтады, біздер жақта өсетін. Сосын тұт дейді біздер жақта, бұл жақта не дейін білмеймін. Мына пленкасы қатты ағаштан болады, сабы жұмсақ ағаш болады. Сабында қатты ағаштан жасауға болады негізі. Мына ортасына мынандай не жіберетін екен. Мына домбыраның сабы былай кетіп қалмау үшін былай. Ортасына мынандай ағаш жібереді. Домбыра енді мына жұмсақ ағаш болады мынау. Бұны негізі ұрғашы қарағай деп айтады. Қарағайда бөлінеді екен, еркек қарағай, ұрғашы қарағай. Сол жұмсақ қарағайдан жасалады мына домбыраның бет қақпағы. Қатты ағаштан болмайды бұған. Енді бұның мынандай болып құралады. Содан кейін мына қысып қойып, теске қысып қойып, бұны жонамыз былай қарай. Соны жағын жонамыз, келтіреміз. Негізі кезінде біздерде аспап болған жоқ. Біздерде бір балта, бір ара, содан кейін жаңа пышақ, солармен бастадық. Станокта болған жоқ, соңынан станок алдық. Кейіннен дамып кеттік былай. Бұл домбыра жасау деген бір айналысып кетсең өте тамаша өнер. Мен келгеннен кейін қобызда жасадым, мен Атырауға келгеннен кейін 3-4 қобыз жасап саттым осы Атырауда. Енді әуел кезде күн көріс деп бастадық қой расында да. Осы домбыраның арқасында жаман болған жоқпын, ауылда да жаман болған жоқпын. Домбыраларым келіп, өзім де сатып кеттім, жолдасым сатып кеткен, айына 30-40 домбыра жасайтын, балдарым жәрдем беріп. Атырауға келгеннен кейін жалғастырдық. Баламның өзі мен деді, папа деді, мен домбыра ізіне түсем, мен цех ашамын деді. Цех ашты. Содан қазір шүкір магазиндері бар домбыра сататын. Әр жерге жіберіппін домбыраларын қазір. Соның арасында бүгін жарысқа қатысам дегенсің, папа сен де барып көрсетшейші, әуелі бастағансың, өзің едің ғой деп. Содан кейін келіп жатқан ретім бар менің. Мына домбыраны мен енді жасай аламын, ағаштан жонып жерін істеуге болады енді. Бірақ дегенменен ұстаздан шәкірт озат деп, балам жасаған домбыралар қазір өте тамаша. Қазір көресіңдер ғой енді. Осындай жағдай, басқа не айтамыз? Ағамызға қошемет көрсетейік. Келесі сахнаға Дүйсенбай Сағынов ағамызды шақырамыз. Ағамыз 1955 жылы Қарақалпақстан Республикасында дүниеге келген. 1972 жылы орта мектепті аяқтаған соң мәдениет үйінде әнші болып қызмет атқарады. 1999 жылы ұстазы Тұрлан Бейсенбаевтен дәріс алып, домбыра жасаудың қыр-сырын үйрене бастайды. Бүгінде 2019 жылы Атырау қаласына қоныс аударған ағамыз бүгінгі таңда құрметті зейнеткер. Алаға бірінші, екінші кезең бойынша домбыра жасау үшін қолданылған материалдарыңыз туралы толық сипаттама беріп, домбыраның жасалу әдісін таныстырып өтсеңіз. Менің енді ұстазым Тұрлан Бейсенбаев, мінекей. Сол не айтса, біз соны істедік әйтеуір. Мынау материал не ақтал деген ағаштан жасалған домбыра. Мынау ақтал деген Қарақалпақстанда өседі бұл ағаш. Өте жақсы ағаш, қасиетті киелі ағаш бұлда. Домбыралары өте жақсы шығады. Істеуге де жұмсақ. Бетін қарағайдан қойдым. Сабын қайыңнан қойдым. Басы сабы, құлағы қайың. Тиегі қайың. Бұны көп нан жедік, Тұрлан айтқандай.
Аптаға 4 домбыра жасайтын едім мен. Менде инструмент бір балта, бір ұрубанкі, бір пышақ. Сонымен де сол аптасына 4 домбыра жасап шығарам. Адамдар өздері алады, қой береді, ешкі береді, тай бергендері де болды, бұзауыл сиыр да бергендері болды, сауынды қылайын деп үйіне домбыраны алып барғанда қуанып. Домбыра деген бұл бейбақа нәрсе ғой. Қазақ үшін бұл ең қымбат, ең жақсы инструмент. Қазақты жаңағы нағыз қазақ домбыра дегендей, қазақтың жаны, қаны домбыра. Домбырасыз қазақ емес. Ән салсаң бірге қосылып сайрап тұр, жырласаң таң атқанша сеніңмен үн қосып тұрыпты бұл. Кейінгі жеткіншектерге айтарым, үйреніңдер осы өнерді. Бұл қалмау керек. Атадан балаға кете беретін мирас болу керек бұл. Солай. Рахмет көп. Дүйсенбайға енді екінші кезең бойынша осы жерде орналасқан домбыраны өзіңіз түсіндіріп кетсеңіз. Мынау домбыра енді күйдің домбырасы, әннің, жырдың домбырасы дейді ғой енді. Негізі әннің домбырасы, жырдың домбырасы екеуі бір-бірінен айыруға болмайды. Бұны жырлап отырып әнде саласын, әнге де, жырға да бәріне жарай береді. Мынау қарағаш деген, орыс ағаш дейміз, қатты ағаштан жасалған домбыра, беті қарағай, сабы қайың, басы бук деген ағаш. Енді бұл домбыралармен таң атқанша өлең айтсаң да шаршатпайды. Адамды сүйреп отыратын, адамға серігі, әншіге, жыршыға серік нәрсе ғой домбыра. Домбыраң жақсы болса, шаршамайсың ән айтуға. Астыңдағы атың жақсы болса, жол жүруге шаршамайсың. Домбыраң жақсы болса, өлең айтуға шаршамайсың. Мен де жыраумын. Осы Тұрлан екеуміз талай тойды жырладық Бесқалада. Бұл жерде кәдімгі таң атқанша жырлаймыз біздер. Кешкі 6-дан бастап, түнгі таңғы 5-ке жегем, 6-ға жегем жырлаймыз. Ертеңіне тағы сондай. Сонда осы домбыраң тәуір болса, даусың да шаршамайды. Осындай жағдай. Рахмет Дүйсенбай аға, көп. Тұрлан Бейсенбай аға, сізді ортаға шақырсақ, жаңа байқаудың екінші кезеңін түсіндіріп кетсеңіз. Сізді. Өзімнің қолыммен лишний жасаған домбырам. Бәрінді қолдан құрастырып, енді цехта түрлі аспаптар бар ғой, оңай жасалатын. Мен мына өзім жасадым, бұны жасағанда, мен жыршымын, мына домбыра алып жүретін домбыра. Мына жерден бұралады неке. Бұралып, не көрдіңіз бе? Бұралып, былай қарай ашылып алынады. Сондай қатырылып қойылады неке, бүйтіп қатырылып қояды. Екі бөліп, сумкаға салып, болмаса чемоданға салып, алып жүре бересің мына домбыраны. Өзімнің тартып жүрген домбыра мен дауысы өте тамаша. Бұның айттым ғой, бұның мынау ясин ағаш. Атырауда жасалған мынау. Атырауда мынау ясин ағаш. Беті қарағай мінекей. Мынауда қатты ағаш, мынауда ясин, несі басы. Мына құлақтар енді өзі қазір заводской өздеріңіз білесіздер. Қазір дайын құлақ саламыз, бұрынғыдан. Түймесінде дайыннан саламыз. Бұрын қолдан жасайтын едік бәрін. Тағы бір домбыра келдім, оны қолдан жасаған бәрінде. Мына осы бірақ өрнектерін енді осы жерде мына қақпағын реставрация жасаған, өзінің қақпағын алып тастап. Осындай домбыра мынау. Рахмет көп. Келесі шеберіміз Нұрлыбек Бейсенбиев. 1983 жылы 24 желтоқсанда Өзбекстан Республикасы Қарақалпақстан автономиясы Қоңырат қаласында дүниеге келген.
2001 жылы Атырау қаласына келіп, Дина Нұрпейісова атындағы ұлттық халықтық музыка академиясына оқуға түсіп, домбыра оркестр жетекшісі мамандығын оқып, 2007 жылы аяқтайды. Осы аралықта Атырау қаласына қоныс аударып, 2004 жылы оралмандық статусын алады. 2007-2011 жылдар аралығында Атырау қаласындағы Халел Досмұхамедов атындағы Атырау мемлекеттік университетінің домбыра тенор вокалабр мамандығын алады. 2008-2014 жылдары Атырау облысы Махамбет ауданы Береке ауылындағы мектепте музыка пәні мұғалімі болып қызмет етіп, 2012-2014 жылдары Махамбет ауданындағы Ишанов атындағы балалар саз мектебінің Береке ауылының мектебіне жұмысқа орналасып, балаларда домбырадан дәріс береді. Қазіргі таңда атадан балаға деген дәстүр бойынша әкесінен үйренген қазақтың ұлттық аспабын, бесік, домбыра, тағы басқа бұйымдарын жасаумен айналысып, бүгінгі таңда жемісті еңбек етуде. Қошемет, құрметтеріңіз болсын. Өзіңізге бірінші, екінші кезең бойынша домбыраның жасалу әдістерін, домбыраның жалпы сипаттамасын беріп, өзіңізге сөз кезегін жолдаймыз. Ассалаумалейкум. Негізі домбыраны бірінші жасалған кезде бізде мына домбыраның сабын жасаймыз, енді грип деп айтады ғой. Сондықтан да бірінші сабын дайындап аламыз. Сабына көбіне қарағай пайдаланып жатады. Біз енді материалына байланысты емен ағаш болса емен саламыз, ясин болса ясин саламыз, сұранысқа байланысты, жасалуына байланысты солай. Сосын ортасына мынадай етіп, кейбір кезде қайың ағашынан, клен ағашынан белдік жібереміз. Өйткені бұл белдік, домбыраны көбіне өзім енді күйден бітірдім, домбырада музыкант болғанда, домбыра көп тартып жүрген кезде домбыраның мойны иіліп кетіп жатады алға қарай. Сондықтан да мынау иіліп кетпес үшін ортасына бір белдік жіберіледі. Сосын осы несін дайындап болғаннан кейін домбыраның жаңа корпусын жинайтын қалыпқа мынаның келтіріп осылай жерлерін жонып. Қазір бізде станоктар бая әкем жаңа айтып жатты ғой, ол кезде станоктар болған жоқ, қолында немен қолдан жасалатын нелердің пышақтарын пайдаланды. Қазір бізде енді заманауи макита деген станоктар бар, түрлі станоктар бар. Сонымен біз кесіп, осыны қалыпқа келтіріп, сосын нелерін иіп, шанағын жасап, бірінші корпусын жасап аламыз. Соның корпусын жасағаннан кейін бізде жаңа шеберханамыз бар. Шеберханада жасайтын бірнеше жігіттер бар. Енді оның бәрі мында қатысатындай, бәріміз өзімнің жиенім, бір жағынан ағам, бір жұмыста бәріміз бірге жасайтын болғандықтан, сол шеберхананың атынан өзім келіп отырмын. Сол корпусын жинайды іште біреуіміз, сосын корпусын жинап болғаннан кейін екінші ары қарай жұмысымыз жаңағы жетілдіргеннен кейін бұның тегістігін қараймыз. Тегіс болғаннан кейін мына жеріне басын жабыстырамыз. Басына да қатты ағаш жабыстыру керек, өйткені көбіне жаңағы домбыра алады да, домбыраның құлағы ұстамай қалады деп жатады ғой. Сондықтан басындағы ағашын кейбір адамдар жұмсақ ағаштан салып жібереді. Сөйтіп құлағында жұмсақ болғаннан кейін екеуі де бір-біріне сәйкес келмеген соң құлағы бұралып кете береді, жұмсақ болып не істеп. Сондықтан да екеуі де қатты ағаш болса, құлағы ұстаған кезде бұрау кетіп қалмауға жақсы әсер береді. Сондықтан да біз қазір заводской құлақ саламыз деп жатқаны, Қытайдан келеді. Граб деген ағаштан жасалған қара құлақтар, эбеннен жасалған құлақ, олар мықты болады. Сондықтан да соны пайдаланамыз біз. Ол жақсы ұстауға келеді. Ортасына салып қойған ағашымыз сол. Басқа шетелден келетін ағаш. Басын салғаннан кейін қатты ағаштан, сосын бетіне де қатты ағаш саламыз, накладкісіне. Ол бетіне салғанымыз дыбысты таза беру керек. Темірдей болып басқан кезде каждый дыбыстың бәрі таза болады. Сосын бетін накладкасын салып болғаннан кейін барып, тегістігінен сосын бет жабуға. Ең маңыздысы осы бетін жабу.
Бізде домбыраны, енді өзім музыкант болғандықтан, домбыраны әрбір шебер жасай алады. Негізі үйретсеңіз, любой мына ағаштан қолынан іс келетін адамға домбыра жасауды үйретсеңіз, бәрі жасайды, бірақ тартып білмесе, оның домбыраның дыбысы қалай екенін білмейді. Сондықтан да өзіміз домбыраның дыбысын білгендіктен, домбыра біткен соң өзім домбыраның дыбысын, маңыздысы дыбысына мән беремін мен. Басында да, ең басында шеберхана ашқан кезде де өзім группаластарыма да айтатын, менің әлі сендерге салатын домбыра шыққан жоқ, менен әлі ертең өз бір күнде жақсы домбыра жасаймын, сол кезде келіп аласыздар деген сияқты. Менің домбырам пока оқушыларға барады деп. Ал енді қазір 5-6 жыл болды айналысып отқанымызға. Қазір енді өзіміздің группаластарымыз басқа қаладан да жаңағы бізден көбіне ұстаздар алып жатады, домбырадан сабақ беретін. Өйткені біздің домбыралардың жақсы деп, өзімде сабақ бергеннен кейін балдарға сондай қолжетімді жақсы домбыра шығарғым келіп, мақсатым сол болған. Осылай жасалады домбыра. Соңынан енді краскіленеді, бетіне шпон басылады, сосын бетін жабылғаннан кейін соңында дыбысын тексереміз. Және екінші кезең бойынша өзіңіз таныстырып өтсеңіз. Мынау ясин деген ағаштан жасалған домбыра. Ана жерде тағы бір домбырамыз тұр, ол еменнен жасалған. Барлық жері еменнен жасалған, сабы да несі. Мынау барлық жері ясиннен жасалған. Мына ортасына күлен ағаш жіберілген. Мында арты ясин, бет қақпағы шырша. Мынанікі бет қақпағы қарағай, ананікі шырша. Шпоны кәдімгі өзінің эвкалипт дейтін шпон. Мына сүйектің орнына кейбір кезде сүйек пайдаланамыз. Ол қазір не бар? Дермакс дейтін клей бар, китайский, сол сүйек сияқты қатты болады. Сондықтан да соны пайдаланамыз біз. Негізі бұрындар сүйекті де қайнатып, оны жаңағы үшкіркіден өткізіп, соны да жағады. Оны мысалға кәсіпқой домбыраларға кейде жағамыз. Мына бетіне, сосын бет накладкасына жаңағы граб дейтін ағаш жіберген. Мына басы да граб, құлағы эбен деген, ішегі германский, тиегі граб ағашын салынған. Мынау ясин деген ағашты осы кеше жақында бізде бір ауыл бір өнім деген не жоба болды. Соған қатысқан кезде біздің Атыраудың өнімі деп мына домбыраға паспорт жасап жатырмыз қазір бірігіп. Осы неде біздің Атырау облыстық департамент несінен хабарласты. Сол жерде бір жігіттер бізге осыны сертификаттап береміз, патентовать етіп береміз. Өйткені Атыраудан шыққан өнім, Атыраудың біздің бір Атырау деген сияқты паспорты болады деді. Мысалы басқа шетелдерге шыққан кезде бұның бір ерекшелігі, ертең көрмелерде тұрған кезде, выставкалерде бұның жанында паспорты тұрады, патентовать етілген. Бірақ патентовать етілгенде домбыраны патентовать етіп алған жоқпын мен. Мына ясин ағашы мен жиде ағашын патентовать етіп жатырмын. Атырауда жасалған, Атыраудың жидесі мен Атыраудың ясині деп. Сол бір ерекшелігі сол. Ясин деген ағаш күйге арналған, дыбысы да жақсы. Рахмет. Көп-көп рахмет сізге, Нұрлыбек мырза. Келесі сахна төріне Рауан Тасқалиевті шақырамыз. Рауан Тасқалиев 1987 жылы Қызылқоға ауданы Қарабау ауылында дүниеге келген. 2000 жылы Томарлы ауылында Қайырғали Исмағұлов атындағы орта мектепті бітірген. 2006 жылы Халел Досмұхамедов атындағы Атырау университетінде су ресурстары және суды пайдалану мамандығы бойынша оқуға түседі. Күні кешеге дейін әртүрлі салада қызмет атқарған. Ағамыз домбыра жасаумен 2 жылға жақын уақыт айналысып келеді. Ал өзіңізге сөз кезегін жолдаймыз. Бірінші, екінші кезең бойынша домбыра жасау үшін қолданылған материалдарыңызға сипаттама беріп, домбыраның жасалу әдісін бізге көрсетсеңіз. Ассалаумағалейкум баршаңызға. Енді домбыра туралы көп нәрсе айтуға болады, жаңа жоғарыда ағаларымыз айтып кеткендей, оның бәрін қайталамай қойын. Бұл негізі қасиетті домбыра, қара домбыра, өздеріңіз білесіздер. Қазақтың ұлттық құндылықтары болып саналады. Ежелден келатқан. Бұл домбыра арқылы ата-ана кезіндегі ата-бабаларымыз өзінің халыққа деген мұңын жеткізіп отқан
оған бір мысал кезінде өздеріңіз білесіздер, ақсақ құлан деген ертегі бар, соны білесіздер. Сол кезде мана ханның баласының өлген жеткізген, осы домбырамен жеткізген, оған хан шыдай алмай жаңа қорғасын қойып көмейіне. Сондай енді қасиетті қара домбыра, бұл туралы көп айтуға болады. Енді оның бәрін қайталамай ақ қойын. Бұл енді бүгін енді бет қақпаққа көп көңіл бөлгім келіп тұр. Бұл бет қақпақ. Енді домбыраның енді жақсы шығу осы 60%, бір 50-60% осы бет қақпаққа байланысты десем қателеспейтін шығармын. Неге десеңіз, бұл домбыраның күмбірлігін, сыңғырлығын бәрін осы бет қақпақ береді. Бұны енді оны дайындау жолдары көп, енді әр шебердің өзінің енді құпиялары бар ғой. Бұл мысалы алып келген қақпағым банағы перегардкмен, яғни белдікпен жасалған бет қақпақ. Оның тағы бір түрі бар, оны енді ол құпия болып қалсын, әр шебердің өзінің құпиясы бар дегендей. Енді қысқаша осы, қалған енді жаңа практикада көрсетеміз, қалай белдік қалай салуға болады, қалай істеуге болады. Қысқаша осы. Екінші кезең бойынша тағы да түсіндіріп өтсеңіз. Енді менің бүгін әкелген домбырам 46-шы өлшемдегі домбыра, әуесқой домбыра. Любительский, бұл енді кәсіби емес. Бұл енді жаңа сұранысқа көп ие домбыралардың бірі, сол үшін осыны алып келдім. Жаңа мектептерге, оқу орталықтарына, музыкалық мектептерге, балдарға үйренуге өте ыңғайлы домбыра, сұранысқа ие. Осы жаңа көптеп алып жатыр. Енді бұл шанағы енді көктерек ағаштан жасалған, осина дейді. Беті қарағай, мойны қарағай, ортасына не жіберген, емен ағаш жіберілген. Енді шектер жаңа айтып кеткен, сол бір цехтан шыққаннан кейін германский шектерден саламыз, арнайы тапсырыспен заказбен келген. Енді құлақтар пластмасс заказбен алдырған. Неге десеңіз, енді ағаш енді ісініп кетеді, нетіп кетеді, кетіп қалуы мүмкін. Соған байланысты осындай құлақтар қолданамыз. Дауыстары өте керемет. Жалпы осы қысқаша. Рахмет, Рауан мырза. Келесі сахнаға Әсет Бимырзаев. Әсет Бимырзаев Алихан деген домбыра шеберінде шәкірт болған екен. Берген өмір баянынан алған деректерге сүйенсек, 2000 жылы өз домбыра жұмысын бастап, алғаш 10 домбыралық партиясын шығарған. Сол кезден бастап, күні бүгінге дейін домбыра жұмысымен айналысып келеді. Ағамыздың айтуынша, домбыра жұмысынан басқа тұрақты жұмысы болмаған, яғни домбыра жасау жұмысымен толық 24 жылдан астам уақыт қызмет атқарып келеді екен. Сондықтан ағамызға ыстық қошемет көрсетсек артық болмайды. Аға, сөз тізгіні өзіңізде. Ассалаумағалейкум бәріңізге. Осымен жаңа кішкене бір бірінші рет қатысуым, осындай қатысуға. Мен де осымен тұрланған жерім боламын, негізі келген сол жерім осы Оралман боламын, өзімде келген болып 5 жыл болды, осы айналысқаныма Атырау еліне осымен. Қалай айтсақ болады, біз енді Тұрланаға бәрімге Нұркеш Нұрлыбек ініміз бәрін айтып өтті домбыра жөнінде. Енді сонда кішкене қосатым бар өзімде енді домбыра жөнінде мінекей жұмысына. Мынау енді домбыраның черной дейміз ғой, әлі толық бітпеген несі. Мынау енді осы мінекей шана жинап, беті басылып, осы мінекей сабы жолынады. Осы айтқандай мінекей түрлі ағаштан жасалады бұлар негізі. Қазір осы домбыра мінекей ақталдың материал жасалған домбыра. Мынау енді қазір бетіне басатын ағаштардың өзі қатты ағаштан басады, басы қатты материал болады бәрі. Мынау жаңағы осы жөнде Нұрлыбек ініміз айтып өтті, танысып өтті бәрін негізі. Мен айтамын сол, осы мінекей бұл жерде енді ең үлкен домбыра бойынша ұстазым Тұрланаға осы мінекей бірінші шыққан жаңағы Бейсенбаев Тұрланаға үлкен ұстазымыз осы негізі. Содан шыққанбыз, үйреніп бәрімізде.
қосатын сол мінекей айтатынымыз ғой мінекей осы мінекей домбыра осы мінекей қазір мына қатты материал жасалған мына домбыра мінекей ортасына перемеш тұрады мына жерде сап өзгермеу үшін домбыра беті мінекей қарағайдан басады домбыраның беті айтарым осы мінекей қосар жөнінде Екінші кезең бойынша өзіңіз домбыраңызды таныстырып, сипаттама беріп өтсеңіз. Мен қазір осында домбыра екеуін алып келгенмін. Негізі осы домбыра біреуі мына жидек материалда, ағаш, екіншісі ақталды материал. Бұл осы атыраудың жерінде өседі маған. Ағаштар, бұл ағаштар осы керек бәрі негізі осы ағаштар. Енді қарағаймен қалдырамыз, мына талдың ағашта, мына ақталдың ағаш. Мына бос ағаш ма, ақтал деген. Мынау енді мына бас қатты материал, бұл да өседі. Орыс жерде өтеді, акация ағашты, акация. Акация деп өтеді, қара ағаш деп өтеді былай айтқанда. Бұл ағашта бар жоқ емес бар енді. Солай мінекей қаттар түр материал, қатты материал қаттар содан болады. Жасалу бұлардың. Мынау енді 40 сезен домбыра, үлкен размер домбыра, осы енді ең үлкенді. Мынау енді подростковый дейді, бұл да кішкене домбыра, детский емес енді. Сол. Біз енді бұл бойынша енді жасамаймыз, бірақ енді жасап не аламыз, шеберлік бойынша. Қазір бұның енді дауысы да өзіне жараса қоңыр дауыс шығады, бұның өзіне. Бұл енді бет қарағай ағаш, қарағайдан жасалған ағаш, домбыра беті. Бұл домбыра бетінде шпон жоқ, ана домбыра бетінде шпон бар. Солай домбыра енді заказбен жүреді да, бұлар әрқайсы өзінің жасалу бойынша солай. Айтып солай неге бұл бойынша болсын. Қазір боялма өзінің цветі, ағаштың өзінің цветі мына бәрі, оригинал ағаштың өзінің цветі мына бәрі. Рахмет, Асет аға. Қошеметтеріңіз болсын. Құрметті көрермендер, сіздердің назарларыңызға тағы да біздің байқауымызға қатысқан 5 шеберді рет-ретімен шақырсақ, Тұрлан Бейсенбаев ағамыз бар ма? Осы жерге келіп, домбыраңызды бір мәрте көрсетіп, құрметті қазылар алқасы, сіздерді ортаға шақырсақ, өздеріңізді бағалап қарап, өзіңіз Ақбөкен мырза бір күйден шертіп жіберсеңіз, жақынырақ келіп танысып, аға өзіңіздің бірінші өзіңіз бастаңыз рет-ретімен қазылар алқасы. Ашып бұралып ашып көрдіңіз ғой, егер мынау уақыт өте келе мынау босай бастайды, босай бастайды. Сол кезде жұққа фальга деген болады, жұққа газет болса да болады. Сонымен жерге жапсырып жіберіп бір қатырып тастайсың болды, тас қылып. Себебі бұл постоянно ашылып жала бергеннен кейін бұл неғып қалады ғой мысалы, мына резьбасын босап қалады. Сол кезде мына жерге фальга қойып жібересің. Мына былайдан қоясың. Өзің Қазір Тұрлан ағамыздың жұмысын қарау үстінде. Домбыраңыз болса, таныстырып өтсеңіз. Ақбөкен, өзіңіз бір күйден тартсаңыз.
екінші домбырасы. Тұрлан ағамыздың екінші домбырасы. Аға, өзіңіз қазылар алқасына ұсынсаңыз. Құрама домбыра. Ағамыздың тағы бір домбырасы бар. Соны тағы да 3 домбыра. Ағамыз бірден 3 домбырасын осы байқауға арнайы алып келген екен. Ақбөкен мырза. Бүгінгі біздің байқауымызға 3 бірдей киелі домбырасын алып келген Тұрлан Бейсенбаеваға өзіңізге алғыс білдіреміз. Келесі Дүйсенбай Сағыноваға өзіңізді шақырамыз. Келіңіз аға.
құлағы қарағай. Сабы қайың, басы қайың, қақпағы қарағай. Бір домбыра әкелгеніңіз, екеуіңіз. Екінші домбырасы. Бұл енді ақтал деген ағаштан жасалған ақтал. Бұл енді Қарақалпақта өседі. Сол жақтан тілдіріп әкелдім мына қалақтарды. Сабы қайың, басы қайың, құлағы қайың, беті қарағай, тиегі қайың. Осындай домбыра. Бұл енді бұл да ән салуға келеді, жақсы.
Дүйсенбай Сағынов, көп рахмет. Екі бірдей домбырасымен біздің байқауымызға қатысып отқан ағамызға қошемет. Келесі Нұрлыбек Бейсенбиев. Өзіңізді шақырсақ. Өзім жаңа емен ағашынан жасалған домбыра, мынаның беті шырша, енді басқалар жаңа қарағайды, бізде Атырауда көп шырша табыла бермейді, шыршаны біз заказбен алдырамыз, мынау шырша еменнен жасалған, бағана айтқандай полностью ана жерде осыны жиналып жатқан корпусын алып келдім ғой. Бізде көбіне жаңа мен өзім біткен домбыраны дыбысына қарай көңіл бөліп қараймыз, енді барынша енді біз енді әлде де жетістік неге таптым деп айта алмаймыз, осыны енді ізденеміз. Ертең бұйыртса тағы бір мастер келе жатыр, соған мастер классқа шақырып дейді ғой, Нұрсұлтан аға бірге болады, Алмас дейтін жолаушы ағамыз бар, сосын жаңа Сұлтан ағамыз бар, соларға қарап Мәжен ағаның домбыралары бар, кезінде сізде қатыстыңыз ғой, сіздің осы біздің енді домбырамыз. Мынау емен ағашы, мынау ясин ағашы. Енді мынау мен өзім енді бүткіл осы Атырау облысының несін жаңағы шығарғым келеді, басқа қалаларға атын осындай бізде ясин деген ағаштан осындай домбыра шығады деген сияқты паспортымен документально біздің өйткені басқа қалада, басқа Алматы жақта, басқа қалаларда жасайтын шеберлер көп, бізде Атырауда жоқтың қасы. Сондықтан да бізге көптеген шеберлер керек. Бізде де шеберлер бар жасап жатқан, бірақ әрқайсысы әртүрлі жер жасайды. Біреу шанағын жинайды, біреу жаңағы краскілейді, біреу шпонын басады дегенде. Сондықтан да олар айтты, бүткіл біздің шеберханамыздың атынан мысалы өзім алып келіп тұрған осы домбыраларды. Ендеше Ақбөкен өзіңізге ұсынсақ. Нұрлыбек мырза, өзіңіз екінші домбырасыңызды мына жерден тағы да таныстырып өтсеңіз. Анау жуандау аздап, анау жуандау болып кеткен. Өйткені бізде жіңішке қылып жасасақ, үлкен кісілер келеді, баяғының үлкен кісілері. Қазіргі домбыралардың бойын жіңішке болып кеткен дейді. Бізге андай үлкен баяғыдай ірі домбыра керек дейді. Сондықтан да біз үлкен кісілерге де арнаған домбырамыз болады, жаңағыдай жуан қыламыз. И музыкальный школдағы балдарға келіп айтады, бізге жіңішкесі керек дейді. Сосын екі вариантта жасап қоямыз. Анау жуандауын алып келген, мынау жіңішке қылып жасағанымыз. Мынау ясиннен жасаған домбыра.
бізде жаңағы домбыра жасап болғаннан кейін бауыржан ақтаев бұрын академияда бірге оқыды, сол келіп қарайды. Сосын жаңағы нұржан тәжекенов, ол да бізбен бірге оқыды. Соларға тексертеміз, мысалы олармен бірге ақылдасып отырып, қай жерін қалай жасау керек, олар айтады, мына жер былай келген жақсы, былай болған жақсы, ыңғайлы деп. Олар, өйткені олар білет, біз жасағанмен, мысалы, сонымен іште өзімізде шеберлермен ақылдасып отырып жасаймыз, осылай келтіріп. Енді кем кетігі болса, оны тағы да келтіреміз деген. Онда Нұрлыбек мырзаның екінші домбырасымен тағы да бір тексеріп көрейік. Бүгінгі байқауға екі бірдей қасиетті қара домбырасымен қатысып отырған Нұрлыбек Бейсенбиевке қошеметтеріңіз болсын. Көп рахмет. Келесі қатысушы шеберімізді ортаға шақырсақ, Рауан Тасқалиев. Сіз екі домбыраңызды таныстырып, атап өтсеңіз. Бұл енді әуесқой домбыра, любительский дейді, балдарға, мектеп жасында балдарға, үлкен кісілерге де болады тартуға, бастап үйренуге, неге. Мен әдейі сол 44-ші және 46-ші размер кіші домбыралар алып келдім, әдейі. Осы домбыра. Жоқ, 48 жоқ. 46 мен 44 алып келдім. Қанша дегенмен мына домбыралардың бәрі үлкен домбыра ғой. Салыстырмалы түрде қараған кезде дыбысы көлемі кәдімгідей бәрі 46-48 сияқты дыбысын көлемін бере алмайды ғой деп жатқаным. Жақсы ойнап көрейік.
Рауан мырза, өзіңіздің екінші әкелген домбыраңызды. Тек мынаның сәл 46 размер, өлшем үлкендеу, дауысы да кішкене. 44. Мынау енді 46 да? Енді. Рауан Тасқалиев, қошемет құрметтеріңіз болсын. Көп рахмет. Келесі соңғы қатысушымыз Әсет Бимырзаев. Аға, өзіңіз бір-екі ауыз түсіндіріп кетсеңіз. Ақтал. Мынау ағаш, ақтал деген ағаш мінекей. Осыны өсет атырауда осы. Бұл ағаш бар. Бұл ағаштар мінекей. Мына ағаштар мінекей бар мынау. Мына қара ағаштар жатыр мынау. Қатты моделі қайын ағаш басында бар. Қатты қайын ағаштан. Мына жерде бұл енді айтқандай, Рауан айтқандай, әуесқой домбыра да. Қазір мына қалайсыз бұл енді үлкен концерт деп айтамын, бірақ енді бәрі шалон соған кетті. Үлкен домбыраның бәрі. Тарып көрсеңіз енді дауысын жағына. Екі домбыра. Бірінші домбыраны тартып қарасақ. Екінші домбыраңызбен.
Әсет Беймырзаев, қошеметтеріңіз болсын. Құрметті көрермендер, қадірменді қатысушылар, естеріңізге сала кетейік, жалпы қазылар алқасының шешімімен үздік деп танылған мына жерде тұрған 5 домбыра ұйымдастырушылар көне жәдігер ретінде қалатындығын ескере отырып, Апукен, сізге осы үздік 5 домбыраны өзіңіз ұсынсаңыз, ойнап көрсет. Ең үздік деп танылған 5 домбыраны өзіңіз ұсынсаңыз, өзіңіз таңдап берсеңіз бізге. Қатысушылардың, иә. Құрметті қазылар алқасы, құрметті өнер сүйер көрермендер, мінекей 10 саусағынан бал тамған, өнер тамған қолөнершілеріміздің өнеріне сіз бен біз болып куә болдық. Олай болса, қазылар алқасы шешім шығару үшін құрметті қазылар алқасы сіздерді ақылдасу бөлмесіне шығарып саламыз. Ыстық қошеметтеріңіз болсын. Шыққаннан соң өзі болса айтатын. Тартылып кетті. Қытай босату керек екен. Жігіттің шыққаннан соң өзі болса айтатын. Орталықта сөзі болса жүргенде, ел ішінде дәурен сүріп қасында, қадір білер теңі болса алшақтап, айшылықты басып жүрген астында, ақтабандай кері болса үстіне, ойнақшытып мініп алып баратын. Сыйлашықтың жері болса жігіттің ен дәулеті малы болса аяма, қолда тұрған бары болса алыстан, алшақтатып келгенінде үйінде қасығиға шары болса, келгенде қадіріңді біліп тұрса, бір қарап қасың керіп күліп тұрса, астыңа қағып сүлкіп көрпете сөп қолма қол кес алысып беріп тұрса, жігітке дүнияның бәрі қызық, дәулеті тіршілікте жүріп тұрса, алғаны сұлу баса қылтыңдаған, сөздері шығып тұрса сыңқылдаған, шай беріп самаурынмен отырғанда шын аяқ келіп тұрса жылтыңдаған, жігітке аса байлық осындай ақ, жүре бер сол байлықты көпсінбей ақ, байқасаң бұл өмірдің өлшемі жоқ, мысалы сәскеменен бесіндей ақ барында, күш қуатың салғи қашты бұл өмір. Өтет дейдің түсіңде Алман Шөректің термесі Жайықтың бойы сарайшық деген. Жайықтың бойы сарайшық, Жайықтың бойы сарайшық, астана келіп тіл алған, мекені болып құралған, онсан оғай орнаған, тақ құрған жері сол екен, кібіртіктендер кірімшік, жеті жұрт көшкен тұрмысып, босқының жүрген жол екен, Жайықтан бергі далалық, 90-да шықса панасыз, ызғыпта соққан жел екен, қара сор менен қара бау, жерің сортаң сорың тұз, шілдайында шөл екен, тай сойған деген құмаңның, желбірде жарған дымыңның, құралсыз қолмен су ішкен, қабақсыз қара көл екен, жарып шыққан сағыз жез қайнар, аралары күншілік, құлазыған бел екен, байлықта менен жарлықтың, кеңдік менен тарлықтың, бірде барды бірде жоқ, баянсыз бақыт сұм екен, атты жерден өсірген, арқаның тарлау шөп екен, ерді бұла өсірген, ат пенен малдың демекен, қабырғалы қарындас,
әу дегенде қалмаса, үзілгеніңді жалғаса, еткені ердің ебекен, атпенен малың шыққансын, дұшпаның туды шыққансын, не асылдар кем екен, көргеніңнен жігіттер бұл дүнияның жүзінде, көрмегенің көп екен, ердің малы елде дейді, иесін таппай берме дейді, би асылғай бергенің, тастағандай жерге дейді, шын асылғай бергенің, тарсаң шығар алдыңнан, ау қолдағыңнан, кембе дейді. Дешақ айтасың ба бір-ектер ме? Açış şimdi gezektir. Балқы базар дейтін жыраудың құмарын тарқат алқаның деген сөз екен. Тарқат алқаның ықласын көптің қайтармайы, кейінге қалсын кеңесің үлгі қылып айтарға, сөз асылын келіп айт, ақын болсаң балтаңдай, ызғытып айда даусыңды іңірде көшкен шайтандай, семізін сөйле сөзіңдің мың жылқының ішінде 10 жылғы қысыр байталдай, айтқыш деп сені кім айтар, көп алдымда сөзіңді күйбеңдеп жатсаң айталмай, нелерде ділмар шешемен талайда топтау шайқастым, айылымды жиып тайсалмай, жасымнан жүрдім ардақтап, талай қосқан думаннан, жалғыз келдім жан салмай, тұлпардың толмайды ұясы, сұлыққа сүйеп пардамен тізгінді орап қаңтармай, бабына түссе шын жүйрігі, қарамайды алдын тосуға туырлап тартар жалтармай, қысылған жерде меніңдің үмітім көп сіздерден қалмас деп тізгін тарталмай, көре алмай қалқым сіздердің көптен де бері көбеңсіп, қалыппын тоғын шайқалмай, қадірлесең басымды қызметіңе мен дайын, көгендеулі марқаңдай, баяны жоқсым дүниең, басыңнан өтеді бір күні, алды бір қызық ақырат шапқан жиын тарқардай. Келдіңдер бүгін топталып, келдіңдер бүгін топталып, ортаңда мен отырмын домбыраны қолға алып, біраз қантай сөйлейін, кетпесең халқым қозғалып, сөйлесем сөздер алтын сөз, жүрген емес тыңдалып, жүрген емес шыңдалып, той болды деп естіп, келіпті елдің ерлері тойлы болған соң құралып, білінді елдің елдігі, қарасам бәрі алтындай, бірінің бармау кемдігі, шындығында алтындай, сөйлеймін сөзі тартынбай, парақатшылық, тоқшылық еркінмен өскен халқымай, еркінде елдің ішінде, сөйлеймін сөзі
тартынбай алдымда ағай інім бар, көңіл зерек артығай ортаңызда отыр, бүгін мен сөйлеген шалқыбай. Қадірменді көрермендер, бабалардың ізі жалғаған қолөнершілерімізге құрмет, қошемет көрсете отырып, үкілі домбыра жасаушы шеберлердің облыстық байқауының марапаттау рәсімін бастауға рұқсат етіңіздер. Сахнаға бүгінгі байқауымыздың құрметті қазылар алқасының барлық құрамын ортаға шақырамыз. Құрмет, қошеметтеріңіз болсын, құрметті көрермендер. Үкілі домбыра жасаушы қолөнершілеріміздің марапаттау рәсімін бастаймыз. Арнайы дипломмен Рауан Тасқалиев марапатталады. Қаржылай байрағы 100 000 теңге.
біздің үздік қолөнершілерімізге, шеберлерімізге қошеметтеріңізді аямаңыздар, құрметті көрермендер. Рауан Тасқалиев дәл осындай арнайы дипломмен Дүйсенбай Сағынов марапатталады. Арнайы жүлде қоры 100 000 теңге. Дүйсенбай Сағынов ағамызға қошеметтеріңіз болсын. Марапатыңыз құтты болсын. Дәл осындай арнайы дипломмен Әсет Бимырзаев марапатталады. Қаржылай байрағы 100 000 теңге. Әсет Бимырзаев, марапатыңыз құтты болсын. Көп-көп рахмет. Сахнаға үздік домбыра шебері номинациясын табыстау үшін сахна төріне Атырау облыстық мәдениет және тілдерді дамыту басқармасының басшысы Әбіл Тауфиқұлы Жоламанов сізге ұсынамыз. Қайырлы күн, қадірлі өнер жанашырлары, біздің жастарымыз, жалпы енді баршаңыз білесіздер, соңғы кезеңде, соңғы жылдары қазақтың басқа ұлттар сияқты өзінің өнеріне, мәдениетіне, тарихына деген қайтадан бет бұру анық байқалады. Бұл бет бұру қазақтың тарихына қызығушылық таныту, оның мәдениетіне қызығушылық таныту деген тек қана біліп қана қоймай, оны яғни өзің соның ішіне араласы болып табылады. Соның бір белгісі осы қазақ өнерінде, қазақ мәдениетінде жалпы өзіндік орны бар, бұл қазақтың қол өнері. Осы жерде қол өнер мен мәдениетті біріктіретін, екеуін будандастыратын адамдар, бұлар енді шеберлер. Біздің осы бүгінгі байқауымызда негізінен қазақтың мәдениетіндегі, қазақтың мәдениет десе бірден бір не ол? Домбыра ғой, неге келетін, адамның есіне келетін нәрсе. Осы домбыра жасаушылардың біз байқауын ұйымдастырғанбыз. Бұл енді бұрында болып келе жатыр. Бірақ бір анық байқайтын нәрсеміз, соңғы кезде осы домбыра жасауға деген, осы өнерге деген қызығушылық артып келе жатыр. Бірақ басқа өңірлерге қарағанда біздерде әлі де бұл салаға деген әлі де назар аударуды қажет ететіні ол белгілі. Өйткені қазіргі кезде мына егер саусақпен санасақ, саусағымыз артылып қалады. Тек қана осындай адамдар ғана келіп отырғаны, біз әрине күтеміз келешекте. Бұдан да қазақтың өнеріне деген қызығушылықтың артатын тұғын. Өйткені білесіздер, қазіргі кезде мына бұрын ширпотреб дейді, жалпыла анаға шығарған товарлардан көрі, жалқыға шығарған адамның өзінің бүкіл еңбегін салып, өзінің талантын, өнерін салып отқан туындыларға деген сұраныстың көптігі. Біз кеше ғана осы жерде ұрпақ деген орталық бар, соның ішіне кірген кезде Алматыдан әдейі бір апайымыз келген, шебер, яғни алаша тоқитын. Соған біздің атыраулық қанша апаларымыз, қарындастарымыз қатысып, жаңағы алаша тоқудың қыр-сырларын игеріп отыр. Енді солардан келіп сұраған кезде ол қаншалықты, енді қалай дегенмен өнер өз алдына, бірақ дегенмен де өнердің де қайтарымы керек, өтеуі болу керек деп. Сол алашаға деген қанша тоқисыңдар дегенде күніне 70 сантиметр ғана тоқиды екен. Бір ені бір 15 сантиметрде болар күніне. Бірақ соны күніне 70 сантиметр дегенде, мысалы 20-25 күнде бір алаша шығарады екен. Өзінің кезеңінде ол алашаның рыноктағы оның бағасы деген әлдеқайда жоғары. Сол себептен де қазіргі кезде мына фабрикадан, болмаса заводтардан шыққан домбыралар емес, адамның қолынан ерекше талғаммен шыққан осы домбыралардың оларға деген сұраныстың жоғары екендігі ол бәрімізге белгілі. Әсіресе домбыра ұстайтын, өнер сүйетін адамдарға. Құдайға шүкір, қазіргі кезде біздің жастарымыздың ішінде, мектептердің оқушыларының арасында домбыраға деген жаңағыдай көзқарас мүлдем қазір бөлек, мүлдем жоғары деп айтуымызға болады. Қазіргі кезде білесіздер, тек Қазақстан аумағында емес, осы біздің қарындастарымыз, балаларымыз, қыздарымыз барлығы тек қана осы Атыраудың көлемінде, болмаса Алматыда емес, шетелге де әлі де талай шығасыздар. Алла солай жазсын. Сол барған кезде өздеріңіздің қазақ екендіктеріңізді, өздеріңіздің өнерлі екендіктеріңізді дәлелдеуге бірден бір себеп ол домбыра болатындығы да жасырын емес. Ендеше біз бүгінгі осы байқаудың нәтижесіне керек, бірақ дәл осы кезде мынау айта кетуге болады, сіздердің осы қатысуларыңызбен
осы жерде мына қазылардың мүшесі Ақбөкен бауырымызды бір құттықтап қояйық. Неге демейсіздер ме? Бұл жеңімпаз болған жоқ, домбыра жасаған жоқ, бұл қазылық етіп жатыр. Бірақ бүгін тура осы сәтте осы жерден сіздердің өнерлеріңізді көріп бағалауға кеткен кезде ан жақтан үйінен хабар келіп жатыр, ұлды болыпты. Қатты болсын. Адам келіп жатыр дүниеге. Өнерлі болсын дейміз, өмір жарқын болсын, болашақ аппақ болсын. Ендеше дипломмен үкілі домбыра жасаушы қолөнершілердің облыстық байқауына қатысып, үздік деп танылған үшін Тұрлан Бейсенбаев марапатталады. Үздік домбыра шебері номинациясымен Тұрлан Бейсенбаев марапатталады. Жүлде қоры 400 000 теңге. Құрмет, қошеметтеріңіз, үздік домбыра шебері. Беріліп атқан не қоя? Баға солай қода арт жаққа шығып атқан. Мен өтірікші болмайын, беріңдер ал. Мен беріп жатырмын. Диплом үкілі домбыра жасаушы қолөнершілерінің облыстық байқауына қатысып, үздік деп танылған үшін Нұрлыбек Бейсенбаев марапатталады. Нұрлыбек Бейсенбаев үздік домбыра шебері номинациясымен марапатталып жатыр. Құтты болсын. Қаржылай байрағы 500 000 теңге. Баршаларыңызды естелік фотосуретке түсуге шақырамыз. Қадірменді көрермендер, құрым бабамыз домбыра жасап, ұлтқа өзіндік пайдасын тегізіп, бұрынғы бабалардың жолын жалғастырып, бүгінгі балаларға үлгі болып жүрген қолөнершілеріміздің туындылары таңдай қақтырады. Қазақтың ұлттық бренд домбырасы жасай берсін. Атырау облыстық мәдениет тілдерді дамыту басқармасы мен облыстық халық шығармашылық орталығының ұйымдастыруымен өткізілген үкілі домбыра жасаушы шеберлердің облыстық байқауы өз мәресіне жетті. Аманшылықта кездескенше қош сау болыңыздар. Қазақтың үкілі домбырасы, киелі домбырамыз жасай берсін. Барша марапат иелерін тағы да бір мәрте марапаттарыңызбен құттықтаймыз. Шығармашылық табыстар тілейміз, үлкен жетістіктер тілейміз. Аман жүріңіздер.